Жауқазын жер жаңа күн, жаңа жылдың бастауы болған әз наурды сырбойлықтар да өзіндік сән салтынатымен атап өтіп жатырым. Ұлық мерекеге орай орталғаланға 26 ағу тау тігілді. Мерекелік бағдарлама аясында қазақтың ұмыт бола бастаған дәстүр жоралғылары көпшілікке көрсетілді. Наурыз тойынан әрпесім Қамбар Бекенов тікелей байланысқа шыққалы тұр. Қайырлы күн, Қамбар. Қызылордалық жұртқа жаңарған салт дәстүрдің қай түрі кеңінен таныстырылды? Рахмет, Марал. Жылқы мінезді қазаққа қайт оралған дәстүрдің бірі ол қымыз мұрындық, яғни бие байлап қымыз ішу рәсімі. Ертеде көшпенді халық қыстан қысылып шыққан жайлауға жетіп, ұлттық сусынмен қауышып, бүкіл халық болып ішіп, оны ерекше мейрамға айналдырған. Жалпыұлттық сипаты жағынан қымыз мұрындық наурыз мерекесі мен құрбан айттан бірде кем түспейді. Киелі сусынды алғаш ішуге елдің сыйлы ақсақалдары шақырылып, бата тілектерін арнады. Ұлысқа мерей сыйлаған ұлық наурызда ұлттық этнографияның барлық көріністері паш етілді. Жер босанған сәтте шығатын дала гүлдерінің шеруі, қазақтың жыл қайыру сәті және тұсау кесу сынды салт санасы тізбегі сомдалды. Орталық алаңда сондай Қазақстанда жасалған бренді мен жергілікті кәсіпкерлік құрылымдары шығарған өнімдер көрмесі өткізілді. Агро жәрменкеде өңірдің 10-нан астам тауар өндіруші компаниялары өнімдерін ұсынды. Сыр елінің тауар өндірушілерінің әлеуеті жөнінде кеңінен ақпар алу үшін облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасы басшысының орынбасары Ғалымжан Мұстафаевты сөзге тартсақ. Ғалымжан Әлиакбарұлы, мына ұлттық көрменің ерекшелігін неде деп ойлайсыз? Ең бастысы жетістігіміз бұл кәсіпкерліктің өткен жылдың ішінде 7%-ға өсуі. Егер біздің өткен жылдарға салыстырғанда біздің өңіріміздің бұрындарда қызмет көрсету саласы жақсы дамыған болса, кейінгі көрсеткіштер бойынша бұл өңірімізде қазіргі уақытта шикізаттың дамуы жақсы қарқын алуда. Бүгінгі көрмеге өңіріміздің тауар өндірушілері мен сүт өнімдері, ет өнімдері, ауыл шаруашылығы өнімдері және де томат өнімдерінің жаңағы бірқатар облыста өндіріліп жатқан тауар өндірушілерінің бұйымдары шығарылуда. Бұлардың басты көрмедегі шығарылған жергілікті тауар өндірушілерінің бұйымдарының бағасы сауда қатарында атамықпен бағалардан төмен сатылуда. Бұл әрине де біздің басты біздің халқымызға жергілікті тауар өндірушілермен ұсынылып жатқан тауарлардың сауда қатарына төмен бағада сатуы оларға бір басты береке болып табылатыны бәрімізге мәлім. Әңгімеңізге рахмет үлкен. Жаңару мен жастару мейрамы әр аудан ауылдарымен қатар Қызылорда қаласының әр ауласында да өтіп жатыр. Қаланың тұрмыс-тірлігі отбасыларына түрлі тегін дастархан жайылып, ізгілікпен ізгілік көрсетіліп жатыр. Ұлысқа мерей сыйлаған наурыз, нұрлы наурыз осы орталығында кешке гала концертпен қорытындыланады. Менің айтарым осы. Марал. Рахмет, Қамбар. Қызылорда жұртшылығын шын жүректен ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесімен құттықтаймыз.